Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 150-ші сабақ. Бірінші тапсырмада былай дейді. Лагердегі демалыс кезінде балалар алма жинауға көмектесті. Жәшіктердің массасы туралы деректерді пайдалана отырып, есеп құрастыр. Мына үш бұрыштың ішінде тұрған формула бізде ол жалпы масса тең болады масса мен санның көбейтіндісі. Мысалы қараймыз енді. Бірінші жәшікте қызыл алмалар әрбір жәшікке 12 килограмм алма сияды. Екінші жәшікке жасыл алмалар ол жерде бір жәшікке 9 килограмм. Суреттен де көрініп тұр. Мына жерде жәшіктің үсті үлкен болып үйіліп тұр. Мына жерде жәшікпен бетімен бірдей ғана болып тұр, кішкене асып тұр. Енді формуланы білеміз. Жалпы масса жм деген тең массаның санына көбейтіндісі. Енді формула бойынша, егер мен бір жәшіктегі алмалардың массасын білетін болсам, және санын білсем, жалпы массаны табаламын. Масса 12 килограмм, саны 3, мысалы қызыл алмаларды 3 деп алатын болсам, 3 жәшік деп, онда жалпы масса 12-ні 3-ке көбейтсем, 36 килограмм осылай табуға болады. Енді өзімізге есеп құрастыр деп айтыпты, мен мында есеп құрастырдым, сен өзің берілген сандарын өзгертсең де болады. Қызыл жәшікте, қызыл алмадан 12 килограммнан 3 жәшік, яғни 3 жәшік деп мен өзім жаздым. Жасыл алмалар 9 килограммнан 5 жәшік. Барлығы қанша алма бар? Яғни қызыл алмалар мен жасыл алмалардың қосындысын табуымыз керек. 12-ні 3-ке көбейтіп, 9-ды 5-ке көбейтіп қосамыз. Енді амалдармен орындайтын болсақ, 12-ні 3-ке көбейтсек 36, 9-ды 5-ке көбейтсек 45, 36 мен 45-тің қосындысы 81 килограмм болады. Барлығы 81 килограмм алма деп жазып қоямыз. Енді келесі екінші тапсырмаға қараймыз. Екінші тапсырмада асында А және Ә бұл жүрде 2 пункты бар екен. Жазғы лагерде демалушы балалардың 69-ы ағылшын тілі бірден есептің шартын жазып отырамыз. Ағылшын 69. Одан 3 есе кем бала математика, яғни математика белгісіз, бірақ мына ағылшынға стрелка қоямыз, ағылшынан 3 есе кем. Ал ағылшын тілі мен математика үйірмелеріне қанша бала қатысса, я міне ағылшын мен математикаға белгісіз бала, я сонша бала өзіне қажетті әртүрлі үйірмелерге қатысады. Әртүрлі деп жаздым, сонша бала. Енді қараймыз. Біз мына жерде өрнекті дұрыс құра білуіміз керек. Яғни мына тұрған бізде ағылшын 69 бала. Математика ағылшынға қарағанда 3 есе кем. Но математика. Ал әр түрлі үйірмелер дегеніміз, ол ағылшын қосылған математикаға қанша бала барса, яғни 69 қосылған 69 бөлінген 3, я, сонша бала әр түрлі өзіне қажет үйірмелерге қатысады. Енді есептің шарты бойынша біз бірінші жақшаның ішін орындауымыз керек. Жақшаның ішінде екі түрлі амал, я, бірінші бөлу, қосу. Енді екеуін орындаған кезде міне бірінші бөлу сосын қосу, ол 92 шықты, яғни ағылшын қосу математика. Ағылшын қосу математика ол тең болады, мұны әр түрлі жақшаның ішінде тұрған әр түрлі үйірмелерге баратын балалар. Яғни әр түрлі үйірмелерге баратын балалар 92 екен. Мына жерге жазсам болады 92, ал мына жерде 23. Енді міне үшеуін қосам, 69-дың, 23-дің және 92-нің қосындысын жазып қоямын болсам, я 69 93 23 92 деп 184 үйірмелерге барлық үйірмелерді қосқанда 184 бала қатысады екен. Енді кітап мен жаңағы басындағы берілген қарамен жазылғандарды ғана жазып, одан кейінгі басқа түстілерді жазбай ақ қойға болады. Дәптерге келгенмен түсіндіру үшін оларды әдейі үстінде көрсеттім. Енді әсінде жазғы лагерде демалушы 145 баланың 24-ті сахналық қойылымға қатысты, олардан 2 есе артық бала би биледі және қалғаны көрермен болды. Неше бала көрермен болды? Енді қараймыз, барлығы 145 бала. Сахналық қойылымдарға 24 бала қатысты. Одан 2 есе артығы би биледі. Яғни 24 қосу, 24 көбейту 2. Одан қалғаны ешнәрсеге қатыспай көрермен болды. Не істейміз? 145-тен осы сахналық қойылымға қатысқан және би билеген балаларды алып тастаймыз. Онда екеуін қосамыз да 145-тен азайтсақ, бізде 73 шығады екен. Яғни біз жазамыз, 73 көрермен болды. Яғни жартысы көрермен, жартысы сахналық қойылымға қатысып би билеген екен. Үшінші тапсырма кесте бойынша есеп құрастыр дейді. Мысалы, бір мынандай жидея кофта тігу үшін 1 метр 10 сантиметр, яғни 110 сантиметр мата кетеді екен. Осындай 5 жиде тікті.
бір юбка тігу үшін 70 сантиметр мата қажет болады, 6 дана тікті. Енді жалпы шығын, мына формула қандай? Жалпы шығын, ол тең болады, бір заттың шығынын, ол заттың санына көбейтеміз. Яғни 110-ды 5-ке көбейтемін, 70-ті 6-ға көбейтемін. Сонда жалпы юбка тігу үшін менде 550 сантиметр мата қажет болады, ал кофта тігу үшін 550 сантиметр. Ал юбка тігу үшін 420 сантиметр мата қажет болады. Екеуін қосатын болсам, жалпы шығын бізде, мына жерде жеке-жеке, жейденің жалпы шығыны 550 сантиметр, юбканың жалпы шығыны 420 сантиметр. Өйткені екеуін шығыны санына көбейттік. Барлығы 970 сантиметр болады екен. Міне мен соны мына жерге, мына нешінші есеп, үшіншісін жазып қойдым шешуін. 110 көбейту 5, қосылған 70 көбейтілген 6. Одан кейін амалдар мен орындадым. Мына бірінші амал, мына екінші амал, мына үшінші амал. Барлығы 970 сантиметр. Енді біз білеміз, 1 метрде бізде 100 сантиметр болатын болса, онда 900 сантиметр 9 метр болып та, үстінде 70 сантиметр, яғни 9 метр 70 сантиметр мата қажет болды деп жазып қойсақ болады. Енді 4-ші тапсырмада диаграммада жалғызғы лагерде демалған балалар туралы мәлімет берілген. Диаграмма бойынша сұрақтар құрастырып, оны досыңа қой дейді. Енді 4 маусым, я, енді 1-ші поток, 2-ші поток, 1-ші сезон, 2-ші сезон деген сияқты лагерге демалушы балалар келген. Енді бірінші маусымда на қараймыз, былай қарай қай жерге келіп тоқтап тұр. 180 бала демалған, екіншісінде 160 бала демалған, үшіншісінде 240 бала демалған, төртіншісінде 200 бала демалған. Енді сұрақтарды өзіміз фантазиямызға қарай өте көп ұқсасып құрастыра беруге болады. Біріншісінде мен былай сұрақ қойдым. Қай маусымда ең көп бала демалды? Екінші сұрақ, қай маусымда ең аз бала демалды? Барлығы 4 маусымда қанша бала демалды? Ең көп демалғаны қайсы екен? 3-ші маусымда 240 бала, ең азы 2-ші маусымда. Енді мына жерге жазып қойсақ болады. Ең көп бала демалғаны 3-ші маусымда, ең аз демалғаны 2-ші маусымда. Міне осылай. Барлығы қанша бала демалды десе, біз мына жерде 180, 160, 240 және 200-ді қосып шықсақ болады. Соны жазып қойсақ болады. Барлығы 180, 160, 240 және 200. Енді қараймыз, мына екеуінің қосындысы 400 болады. Оған 200-ді қоссам 600 болады. 600-ге 180-ді қоссам, барлығы жалпы жаз бойы лагерде 780 бала демалған екен. Келесі әсінде өзің диаграмма бойынша есеп құрастыр дейді. Енді мен андай бір есеп құрастырдым. 1-ші маусымда 180 бала, 2-ші маусымда 160 бала. Мынандай 1-ші маусымда 2-шіге қарағанда қаншаға артық? Яғни салыстыру есептері, я, мынау мынаған қарағанда қаншаға артық? Не болмаса, 2-ші маусымда 1-ші маусымға қарағанда қаншаға кем? Қаншаға артық, қаншаға кем деген есептерде азайту болады. Кейбір оқушылар шатастырып, артық деген сөз көрсе бірден қосады. Жоқ, барлығы 1-2 маусымда деп сұрап тұрған жоқпын. Бірінші маусымда екіншіге қарағанда қаншаға артық, яғни жауабында бірінші маусымда екінші маусымға қарағанда 20 бала артық демалды деп жазып қоямыз. Келесі, мына жерде міне мен көшіріп жазбай бірден жаза салдым. Осы жерде берілгенде 112 сантиметрді 5-ке көбейтсем 560 сантиметр. Міне есептеліп тұр. 960 метр, 197 килограмм, 21 миллиметр. Осылай барлығын шығарлы жолмен жазып қойдық есептелуін. 6-шы тапсырмада сызба бойынша есепті шығар. Лагер асханасында әрқайсысы 25 килограммнан 4 жәшік банан балаларға таратылды. Міне, яғни 4 жәшік сызба бойынша да түсінікті, я? 25, 25, 25, 25, бәрін қосақ 100 килограмм банан таратылды. Содан кейін онда тағы 38 килограмм банан қалды. Асханада барлығы, яғни мынан бәрін қосып шықсақ болды, есебіміз шығып тұр, я? Барлығы неше банан болды. Енді таратылды 25 килограммнан 4 жәшік. Жәшік дегенді жы деп қысқаша жатса да болады. Қалды 38 килограмм, барлығы белгісіз килограмм. 25-ті 4-ке көбейтіп, 38-ді қоссам, барлығы 138 килограмм банан болды деп жазып қойсақ болады. Енді қараймыз. 7-ші тапсырмада
мен бір сан ойладым. Енді бұл жерде теңдеу құру арқылы шығарамыз. Мен бір сан ойладым, белгісіз сан, қандай да бір сан дегендердің барлығын біз белгісіз X әрпімен белгілеп аламыз. Енді теңдеу құрастырған кезде өте мұқият боламыз, қараймыз балалар. Видеоны тоқтатып қойып, өзің бірінші теңдеуді құрастырып көріп, немесе теңдеусіз ойша шығарып көріп, одан кейін барып, мына жерде менікімен салыстырсам болады. Енді бір сан ойладық. Қандай сан? Белгісіз, міне теңдеудің құрылғанына қараймыз. X саны. Оған 5-ті арттырғанда, оны 5-ке арттырған, енді 5-ті қосқанда 60 шықты. Мен қандай сан ойладым? 55 санын ойлаппын. Яғни тексеріп көрейікші. 55-ті 5-ке арттырса, яғни 55-ке 5-ті қосса 60 шығады. Енді екіншісі, 73 саны мен ойлаған саннан 23-ке артық. Яғни мен ойлаған сан X болса, соған 23-ті қосса 73 шығады деген сөз. Сонда мен ойлаған сан қанша? 50. Яғни тексеріп көреміз. Мен 50-ді ойладым. Одан 23-ті қоссам 73 шығып тұр. Басында 6 саны белгісіз саннан 39-ға кем. Яғни бұл тікелей айтып тұр, белгісіз саннан 39-ға кем десе, белгісіз саннан 39-ға айтса, онда 6 саны шығады. 45 саны, яғни белгісіз сан 45, осыдан 39-ға айтса, 6 шығады. Мен ойлаған сан 58-ге қарағанда 18-ге кем. Яғни 58-ге қарағанда 18-ге кем деген сөз 58-ден 18-ді алып тастаса онда 40 шығып тұр, яғни теңдеуін құрған кезде былай құрамыз. Сонда мен ойлаған сан 40, 58-ден 18-ге кем болып тұр. Келесі, егер 62 саны мен ойлаған санынан 27-ге артық екені белгілі болса, мен ойлаған санынан 27-ге артық ол 62 саны. Сонда мен ойлаған сан ол 35 саны болады екен. Міне осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды.